Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде Жетісу адалдық алаңы хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қаратал ауданы әкімінің орынбасары Қасымов Қайрат Саханұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, сұраныңыз. Қайрат мырза, енді хабарымыз жалпы осы адалдық пен парасаттылық насихаттай және жалпы осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырады. Сосын ауданның жалпы әлеуметтік экономикалық жағдайында айтып жатамыз. Мына тарихқа көз жүгіртетін болсақ, сонау ерте замандарда да жемқорлық болған. Әлі де бар. Енді сіздің ойыңызша адамдар неге осындай әрекетке барады және осы жемқорлықты түбегейлі жеңуге бола ма? Негізінен жемқорлық бүкіл әлемді жаулаған бір індет сияқты ғой. Негізінен мен ойымша адамдардың оған бару себебі ол оңай табыс табу көзі де. Терін төкпей оңай табыс тауып соны өзіне жарату сияқты. Оны жеңуге болады деп ойлаймын. Өйткені мына Жетісу адалдық алаңы жобасының аясында айтарлықтай шаралар өткізіп жатыр. Солардың арқасында мына келе жатқан өскелең ұрпаққа тәлім-тәрбие берсек, соны жеңеміз деп ойлаймыз. Енді мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мәліметінше 2020 жылдың 9 айында Қаратал ауданында 3 адамға қатысты 4 сыбайлас жемқорлық қылмысы тіркеліпті. Енді бұндай заң бұзушылықтарды болдырмау үшін, жалпы алдын алу үшін Қаратал ауданында нақты сіздер тарапынан қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Біз жаңағы мына Жетісу адалдық алаңы жобасының аясында ауданда өз 10 ауылдық бір қала және 9 ауылдық округіміз бар. Сол округтардың әр округте бір-бір маман бекітілген. Осы жоба аясында жаңағы әр округтің өзінде Жетісу адалдық алаңы бұрыштары ашылған. Үштөбе қаласындағы сервистік акиматтың базасында арнайы бөлме бөлінген. Сол жаңағы оның үстінде жаңағы осы 20-шы жылдың 9 айының ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы 33 мақала жарияланды аудандық облыстық газеттерде. Оған қатысты жаңағы сервистік акиматтың өзінде өзіне-өзіне жаңағы қызмет көрсету бұрыштары ашылған, мамандар бекітіліп жаңағы келген азаматтарға жаңағы тікелей маманға жолықпай жаңа электронды түрде жаңа өз өтініштерін білдіріп атады. Енді адам болғаннан кейін ондай фактілер болады деп ойлаймын. Бірақ келешекте бұл фактілерді қайталамауға жаңа тырысып жұмыс істеп жатырмыз. Өзіңіз айта кеттіңіз, жаңа сервистік әкімдік деп, соның жұмысына тоқтала кетсеңіз. Енді бәрлеріңізге мәлім шығар, 2018 жылы сәуір айында республикада тұңғыш болып біздің ауданда сервистік әкімшілік ашылған болатын. Сервистік әкімшіліктің негізгі мақсаты жаңағы адамдарды, азаматтарға жаңа қызмет көрсету. Мысалы, әр жағдайға байланысты бөлімдер әр жерде орналасқан болса, біздің сервистік акимат арқылы бір жерден бүкіл жаңа қызметтерді көрсетуге болады. Ол жерде мысалы бізде 4 бөлім, бір орталық және Үштөбе қаласының әкімдігі орналасқан. Мамандарға арнайы орындар бөлініп, жаңағы стеклянный форматта, open space форматында кез келген азамат өзінің несі сұрақтары бойынша жүгінуге болады. Оның үстіне ол жерде мүмкіндік шектеулі азаматтарға жағдай жасалған. Жаңа бір айлы тақтасы бар, пандусы бар, жаңа әжетханасы арнайы жасалған болатын. Сондықтан барлық жағдай жасалған. Келешекте оның жаңа сервистік акиматтың жаңа ішіндегі қызметтерін санын көбейтсек деген ойымыз бар. Олай жалғастырып. Жақсы, қателеспесем осы жобаның алғашқы сандарында біз осы сіздердің жаңағы видеосын көрсеткенбіз, осындай ауданда алғашқы сервистік әкімдік ашылды деп.
Aşağı akımдыгы жобасы республика көлемінде алғаш осы Қаратал ауданында ашылған. Мақсаты мемлекеттік қызметті ашық көрсетіп, сыбайлас жемқорлықты азайту. Азаматтардың уақытын үнемдеу. Мұндай электронды үкімет порталы көп насихатталады. Тұрғындармен көзбе-көз байланыс күшейтіледі. Сервистік әкімдік екі қабаттан тұрады. Қала әкімінен бастап барлық сала мамандары бірінші қабатта отырады. Сәйкесінше халықпен етене жақын байланысады. Жобаны мемлекет басшысы жоғары бағалады. Ішін аралап көріп, мамандармен де тілдесті. Adaldık ben parasatlıkta nasihat topu bağıtında. No, jastar men, öskülün ırpaq ben jümüş asıp jastar mı? Erine, bizde jenağa ştap, arnayın ştap kurulan boğatın. Ştap müşelerine jenağa hükümetlik emes uyumdar, aqsaqaldar alqası, analar kengesinin müşeleri, Jastar Resurstuk Ortalığı'nın jigitleri bärimiz kosulup, ştap kurup, sol ştap negizinde jümüş istep atırmız. Ol ştaptın özünün jospar boyunca onun okurugumuz var dedik ki, sol okuruklarına barıp, imene problemli suraklar boyunca, kuktuk kömök kösütü boyunca kezdesilere ötküzüp atırmız. Kazirin pandemiye kezinde ol jumusumuz toxtalıp kalan jok. Online formatta onu jalgastırıp atırmız. Onun üstüne bizdin mına Jastar Resurstuk Ortalığı'nın jigitlerinin kömögümen ardagerlerdi ardaktayık. Jalgız bastı ardagerlerimiz var. Kart adamlarımız var. Solara kömök deyisip. Kolumuzdan kelgençe jumusumuzu atkarıp atırmız. Audan akımı nemese orun basarları kömökçüleri жие ауыл-ауылдарға барып, халықтың жағдайымен тікелей танысып тұра ма? Иә, әрине. Өткені бізде ауданда 47 мың халық тұратын болса, оның 24 мыңы үш төбеде тұрады. Аудан орталығында. Қалған халық ауылда тұрады. Сол негізінен бізде проблемалар, тұрмыстық проблемалар, су бар, жол бар, мектеп бар, медициналық қызмет көрсету сияқты. Сол бойынша аралап өзіміз кестеміз бар. Сол кестеге байланысты аралап тұрамыз. Кездестіреміз. Жаңағындай мәселелерді шешу бойынша да енді жұмыстар атқарылып жатқан шығар, иә? Әрине. Ауыз су мәселесі, енді қазір мынау тұрғын үй мәселесі көп соңғы кезде көп көтеріліп жүр ғой. Жалпы әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларда, көп балалы отбасылар тұрғын үймен қамтуға байланысты. Былтырғы жылы ол тұрғын үймен қамту өзі бір негізгі проблемаларын бір болып табылады. Былтырғы жыл мысалы үкіметтен ақша бөлініп 30-дан астам отбасына, көп балалы аз қамтылған отбасына тұрғын үй алып бердік. Содан кейінгі бізге үлкен көмек көрсетіп жатқан біздің жергілікті өз Қаратал ауданының кәсіпкерлері. Кәсіпкерлер үй алып жаңағы мүгедектерге, көп балаларға. Одан кейін бізде Тастөбе ауылдық округінде Тастөбе Аграфуд деген үлкен бір бордақылау комплекс бар. Сол кісілердің тарапынан өзінің жұмысшыларына көп балалы жұмысшылар бар. Соларға үй алып берді. Биылғы жылы мысалы мемлекеттік бағдарламалар аясында 20 жалгерлік үй және 30 пәтер берілетін, 50 пәтер беріледі. Сол берілген жағдайда біраз сол проблеманы шешеді деп ойлаймыз. Мына жыл сайынғы бөлінетін бюджеттеріңіз қандай осы аудан бойынша? Біздің негізінен бюджетіміз 7 миллиардтан астам. Биылғы жыл өзіңіз білесіз, жұмыспен қамту жол картасы бізге үлкен бір демеу болды. Сол бағдарламаның негізінде біраз шешім таппай жүрген шаруаларымызды бітіріп жатырмыз. Сондықтан биылғы бюджетіміз көбейіп жатыр енді. Жақсы екен. Жалпы ауданда қандай шаруашылықты дамытуға мүмкіндіктер көп? Мына бюджетті бөлгенде де қандай бағыттарға басымдық беріп жатсыздар қазір? Бізде негізінен аудан ауыл шаруашылыққа жақын аудан. Жаңағы мал ұстағанға, егістік еккенге, Қаратал өзенінің жағасында орналасқандықтан мал шаруашылығына көп назар бөлінеді. Одан бір қандай да қазір бір жетістіктеріңіз бар ма енді? Әрине, қазіргі жетістігіміз
қант қылшасын жылда алқабын өлшеуін көбейтіп отырмыз. Жаңа олар жаңа субсидирование бар, көмек ретінде жаңа сызысы дейді ғой, сервистің заготовительный центрлар жұмыс істейді. Біреу күріштік болса, қалғандары жаңа қант қылшасына арналған. Мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп отыр ауыл шаруашылығына. Кәсіппен айналсам деген азаматтарға, ауылға барса мәселен, оларға бір жер беруді немесе жаңа кәсібін дөңгелетіп кеткенге бір көмек бар ма, қандай да бір? Әрине бар. Мысалы, жұмыспен қамту орталығы тарапынан, жаңа кәсіпкерлер палатасының тарапынан арнайы курстар бар. Жаңа курстарын бітіргеннен кейін өз жобасын қорғап, төмен мөлшермен несие алуға болады. Өз нелесін кәсібін дөңгелетуге болады. Негізінен ауыл шаруашылық бағытында? Негізінен ауыл шаруашылығы, иә. Ал мысалы мамандар, ауылдарға келіп жатқан жас мамандарға жағдай жасалынды ма? Жас мамандарды қазіргі проблемалардың бірі жаңағы маман тапшылығы ғой. Білім саласында болсын, денсаулық сақтау саласында болсын, ауыл шаруашылығы және ветеринарларымыз бар. Соған үлкен демеу болып отырған дипломмен ауылға бағдарламасы. Биылғы жылдың өзінде біз 39 маманға көмек көрсеттік. Оның жаңа 14-іне несие бердік. Үй сатып алғанға, қалғандарына көтерме ақы беріп отырмыз. Мамандар келіп жатқан жоқ демеймін. Мысалы, денсаулық сақтау саласына келетін болсақ, биылдың өзінде 6 маман келді. Ол мамандардың жаңағы өзімізге тарту кезінде олардың талап ететіні сұраныстары үй мәселесі. Сол биылғы жылдың өзінде 3 маманға, жас маманға үй алып бердік. Ол проблема, ол жұмыс келесі жылы жалғасады деп ойлаймын. Енді тұрғын үй болса, сол жерде отбасын құрып, сол ауданда қалуына мүмкіндік бар ғой. Өзіңіз білесіз, медицина қызметкерлерінің оқуы 9 жыл. Ол бізге келгенде уже отбасылы болып келеді, бала шағасымен деген сияқты, жолдасымен. Сондықтан соларға жағдай жасап отырсып отырмыз. Өте жақсы екен. Аудандағы мектептердің жағдайы қандай қазір? Білім саласы деген өте маңызды сала ғой. Білім саласында ауданда 40 мекеме жұмыс істейді. Оның 30-ы жалпы орта білім беретін мекемелер. 8 балабақшамыз бар. 8 балабақшаның 5-еуі жекеменшік балабақша. Оқу өндірістік комбинатымыз бар. Балалар шығармашылық орталығымыз бар. Білім саласында 900-ден астам қызметкер жұмыс істейді. Жаңағы кадрлар тапшылығының бірі сол білім саласында. Жаңағы дипломмен ауылға бағдарламасы беріліп жатқан несиелер көтерме ақылардан ол кенде емес. Сол кісілер де алып жатыр. Негізінен жартысынан көбі сол кісілер алады. Өйткені шалғай ауылда тұратын жұмыс істеп жатқан мектептерде жаңағы кадр тапшылық өте көп. Соны сол дипломмен ауылға бағдарламасының аясында соны шешіп жатырмыз. Жалпы мамандар болса шақырамыз дейсіз ғой ауданға келуге. Біз мысалы аудандық білім бөлімі тарапынан жоғарғы оқу орындарынан ярмарка вакансия болады ғой. Соған қатысып тұрады үнемі. Бізде негізінен жұмыс істейтін мына Семей қаласындағы педагогикалық университеттер, Алматы қаласындағы педагогикалық университеттердің мамандарын өзімізге шақырамыз. Ал барам деген мамандар бірінші сол аудандық білім бөліміне барады ғой. Иә. Жақсы, енді мынау интернетке байланысты қазір мынау онлайн оқыту жүйесі кезінде осы бір мәселенің әлі де шешілмей жатқанын көп жерде көріп жатырмыз. Кейбір ауылдарда жаңағы интернет жетпей жатады. Осындай мәселелер қалай шешіліп жатыр? Бізде ауданда өзі 35 елді мекен бар. Жаңа 30 мектеп деп айтып кеттім ғой. Ең шалғай ауылдар, 4 ауылымыз бар. Байшегір ауылдық округі мен көп Қызылбалық ауылдық округте. Сол 4 ауылда интернет желісі нашар істейді. Жоқ деп айтпаймыз, нашар істейді. Бірақ соны балалардың жағдайын жасау үшін бүкіл санитарлық нормаларды сақтай отырып жаңағы традиционный форме оқып жатырмыз. Қалған мектептердің бәрі интернетпен толық қамтылған. Бүгінгі күнге 800-ге жуық жаңағы компьютерлік техника таратылды. Жаңағы жағдайы жоқ, жаңағы аз қамтылған көп балалы отбасыларға жаңағы компьютерлікпен қамтамасыз ету бойынша бізде проблема жоқ. Толығымен шешілді дейсіз ғой? Толығымен шешілді. Енді осы
онлайн режимде оқыту аясында көп ата-аналар, жалпы ұстаздардың кәдімгідей қадірін біліп жатырды. Енді осы күнге дейін біз мұғалім мәртебесі деген мәселе көп айтылып келді, оған арнайы мемлекет заңды шығарды. Сіздің ойыңызша мұғалімнің мәртебесін жалпы қалай арттыруға болады? Мұғалімнің мәртебесін мен өзім бойынша мұғалім мәртебесі ол мұғалімнің өзіне байланысты. Мұғалім мысалы нағыз кәсіби маман болатын болса, ол жаңа оған оқушы да, ата-ана да өз тартылады. Мысалы жаңағы қазір келесі жылдан бастап жаңа подушевое финансирование өтеміз деп отыр ғой. Сонда мысалы ата-аналар мұғалімді таңдайды. Мысалы қаланың ішіндегі ғой енді. Қаланың ішінде бізде 6 мектеп бар. Сол қаланың ішіндегі жаңа қандай мұғалім жаңа өз жақсы маман болса, соған тартылады өзі. Ал үкімет тарапынан мұғалім мәртебесін көтеру үшін барлық жағдайлар жасалып жатыр. Қазір жалақылар көтеріледі. Жаңа несие беріліп жатыр үй сатып алғанға. Мұғалімнің өзіне көп байланысты деп ойлаймын. Ал жалпы аудан бойынша мынау тұрғын үй кезегінде, жердің кезегінде тұрған адамдар көп пе? Жердің кезегінде тұрған адамдар бізде жоқ. Өйткені жер бойынша бізде проблема болмайды. Ал енді тұрғын үй кезегінде тұрған мыңға жуық азамат бар. Оның шетінен жаңағы үйлер салынуына байланысты бәрін шешіп жатырмыз. Қазір мемлекеттік бағдарлама бойынша салынып жатқан үйлер бар ғой? Иә, иә. Енді мынау осындай өтініштерін, түрлі салада болып жатқан шағымдарын сіздерге қалай жеткізуге болады? Мәселен, Қайрат Саханұлының қабылдауына қалай жазылуға болады деген мәселе. Менде өзімде Instagram, Facebook, ВКонтакте, Twitter'da өзім парақшам бар. Жақсы. Одан кейін мысалы қазір көп мәселе көтеретін жаңағы отбасылар, көп балалы отбасылардың жаңағы аз қамтылған жаңағы мүмкіндік шектеулі азаматтарға біз өзіміз аудан болып ішкі саясат бөлімімен бірлесіп отырып арнайы чат ашып қойған болатынбыз WhatsApp-та. Ол біріншіден бізге де ыңғайлы, екіншіден азаматтарға да ыңғайлы. Олар мысалы балаларын тастап біреуге беріп жаңағы бізге келіп жолықпайды. Жаңағы менің телефоным жаңағы ол чатта 260-тай адам отыр. Әр кезде, әр уақытта өзінің сұрағын жаңағы чат арқылы бізге қояды. Біз жаңағы бөлім басшыларын да кіргізіп қойғанбыз ішіне. Сол сұрақтар түскен сайын шетінен жауап беріп отырамыз. Енді ол шешілмейтін, былай келісетін шаралар болса, онда енді өз келеді, сөйлесеміз, көмектесеміз барлық жағынан. Яғни өзіңіз де әлеуметтік желіні белсенді түрде пайдаланасыз, иә? Жалпы осы мемлекеттік қызметте өзіңіз қанша уақыт болды жұмыс істеп жүргеніңіз? 17 жыл жұмыс істеп жатқанмын. Енді жаңағындай бір жемқорлық мәселелерін айтып жатырмыз ғой. Жалпы мемлекеттік қызметкерлер кейде қандай бір мәселелерге байланысты сондай қателіктер жасап жатады. Мысалы, кейде өзінің құзыретін артық пайдаланып жатады, немесе өзінің мемлекеттік қызметші екенін ұмытып кетіп, жаңағы қарапайым адамдарға дауыс көтеріп жатады мысалы. Ол, мен ойлаймын, адамның өзінің отбасында алған тәрбиесі, білім алған жердегі жаңағы білім мекемесінде алған тәрбиесіне байланысты деп ойлаймын негізінен. Енді ол ондай жағдайлар болып отырса, мен өзім этика комиссиясының төрағасымын. Жаңа жас маман болса, оған көмектесуге тырысамыз. Өйткені қазір мемлекеттік қызметте көбінесе жастар келіп отыр ғой. Сол жастарға жаңа тәлімгерлік өз ақылымызды айтып деген сияқты. Енді ол адам болғаннан кейін әртүрлі ситуациялар болады. Сондықтан көмектесіп ары қарай жұмыс істеуге тырысамыз. Үлкен бір жаңағы шыдамдылықты қажет етеді ғой. Себебі қаншама халық бар, әрқайсысының әртүрлі мәселесі бар. Оның ішінде шағым айтып, тіпті дауыс көтеріп әртүрлі мәселелер туындауы мүмкін. Бұл жерде сабырлық керек қой. Сабырлық керек. Енді жалпы осы аудан бойынша алдағы уақытта қандай жоспарлар бар? Қандай жетістіктеріңіз бар, қандай жаңалықтар бар аудан халқы күтіп тұрған? Жаңа мен өз сөзімде айтып өттім ғой, жұмыспен қамту жол картасы бойынша бізде ауданда 65 жоба іске асырылып жатыр. 65 жобаның ішінде жаңағы көшеміз бар, су жүйесі бар, кәріз жүйесі бар, жолымыз бар, білім мекемелері бар. Сондықтан биыл аудан орталығында үлкен мектебіміз бар, Пушкин атындағы орта мектебі.
Son күрделі жөндеуін бітірсек деген ойымыз бар жоспарда. Өткен ол мектеп өз проблемлі мектеп болатын жаңа ремонт жағынан. Келесі жылы Ортатөбе ауылында 180 орындық жаңа мектеп ғимараты салынады деген жоспарымыз да бар. Сол жаңалығымыз ең негізінен сол күндегі тірлігіміз айтып халықтың жағдайын жасау. Ауданнан шығып кетпейтіндей, көшпейтіндей жұмыспен қамту сол тілдіміз. Жақсы, енді мынау қазір медицина мәселесіне байланысты үлкен мәселе туындап жатыр ғой. Медициналық мекемелердің қазір жағдайы қандай? Жалпы ауданда 27 медицина мекемесі жұмыс істейді. Ол жаңа орталық ауруханамыз бар Үштөбе қаласында. Сонда ауылдық жерлерде жаңа фельдшерлік пункттер бар, медпункттарымыз бар. Жаңа сөзімді айтып өткендей, биылғы жылы 6 маманды жұмысқа тарттық, бірақ әлі тағы да 5 маман керек. Жаңа медициналық қызметкерлердің жаңа үлкен ауылдарда, аудан орталығында проблемалар негізінен бәрі шешілген. Бізде негізгі проблема жаңа ауылда, Шалғай аудан ауылдарда орналасқан медициналық қызметкерлер ол жерге жаңа жас мамандар бармайды деген сияқты. Оны жаңа дипломмен ауылға бағдарламасы негізінде шешіп жатырмыз. Бірақ жедел жәрдем барады ғой ауылға? Жедел жәрдем фельдшер пункттерінің бәрінде бар өздерінде. Жаңағы үй, жаңағы орталық аурухананың тарапына жаңағы жедел жәрдем барып тұрады. Егер проблемалар бойынша жаңағы айтып отырмын ғой, чат арқылы хабарласып шешіп, оның ішінде чаттың ішінде жаңағы біздің орталық аурухананың бас дәрігері отыр. Ол чатқа қалай қосылуға болады? Чатқа оның админі ішкі саясат бөлімінің басшысы хабарласады, звондайды, сонша қосамыз. Оған шектеу жоқ, барлық адам мүмкіндігі бар, қосылам десе, қосылып өзінің мәселесін немесе ұсыныс тілегін айтуына болады. Жақсы, енді ондай мамандарды бір жерден табуға болса және кейде қазір мына осы әлеуметтік желі арқылы, интернет арқылы өз ойын білдіруге мысалы жеңіл ғой, кейбір айтылмайтын мәселелер сол жерде айтылып жатады. Сондықтан жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Ашықтық, жариялық бағытында, иә. Қайрат мырза, бүгін студиямызға келіп сұхбат құрғаныңызға көп-көп рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Мемлекеттік қызметкер ретінде халыққа қызмет жасап, Қаратал ауданының дамуына өз үлесіңізді қоса беріңізге тілектеміз. Қадірлі көрермен, біздің хабарымыз осымен тәмам. Жетісу адалдық алаңында келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.